Assalamu alaikum, ardақты ағайын, әдеттегідей жексенбілік кешкілік эфирде біздің подкаст хабарымыздың бүгінгі шығарылымында таңғажайып тоғызқұмалақ туралы тарқататын боламыз. Осы орайда арнайы шақырған меймандарымыз бар, ендеше таныс болыңыздар. Тоғызқұмалақтан Қазақстан құрамасының бас жаттықтырушысы Айнұр Жақыпбаева және мемлекеттік жаттықтырушы Дәулет Әбдікәрімов. Хош келдіңіздер. Хош көрдік. Күні кеше ғана мемлекет басшысының жарлығымен ерен еңбегі үшін медалін өңірге қадаған болатынсыздар. Құтты болсын айтамыз. Рахмет. Оның өзі де осы ұлттық құндылығымызды ұлықтау бағытында жасалып жатырған жұмыстардың бір жемісі деп білеміз ғой. Тоғызқұмалақ туралы сағаттап айта беруге болады. Енді өздеріңіз осы саланың маманы ретінде кішігірім тарихына тоқталып өтсеңіздер. Тоғызқұмалақ ата-бабадан қалған асыл мұрамыз, кезінде Абай атамыз ойнаған тоғызқұмалақ Абай жолы романында керемет көрінісі бар. Абай атамыздың тоғызқұмалақ ойнап отырған. Одан да енді 4000 жылдық тарихы бар деп есептелінеді. Көптеген археологиялық қазбалардың қорытындысы бойынша тоғызқұмалақтың тақталары әр өңірлерден табылып келеді. Енді оның нақты қай ғасырға жататыны белгісіз, өйткені тас бір ғасыр болса, оған қаш алынған тақта басқа ғасыр болуы мүмкін, сондықтан өте терең тарихы. Енді былай кейінгі совет үкіметінен кейінгі кезеңге тоқталатын болсақ, бірінші чемпионат Қазақстаны 1948 жылы өткен, оған енді үш ойыншы қатысқан болатын болса, бүгінгі таңда енді кешегі дүниежүзілік көшпенділер ойындарында әлемнің 41 мемлекетінен 4 құрлықтан 180-ге жуық спортшылар қатысып отыр. Бүгінгі таңда тоғызқұмалағымыз қанатын өте кеңінен жайды деп толық айта аламыз да. Біреулер тоғызқұмалақты ойшылдар ойыны дейді, енді біреулер қойшылар ойыны дейді. Қалай болғанда да ол қазақ даласында бұрыннан бар, тамаша адамның таным көкжиегін кеңітетін зияткерлік спорт түрі ғой, енді қазір спорт түрі ретінде дамытылып жатыр. Әлем чемпионаттары өткізіліп жүр, сары құрлық сындары да тұрақты түрде болып тұрады. Негізі жалпылама бағытты айтайын. Негізгі менің жұмысым Қазақстан аумағында дамыту, насихаттау, тарату деген сияқты. 2010-да басталды бізде, 6 рет әлем чемпионаты өтті. Ол кезде мысалы 25-30 солай болып, қазір жылдан жылға біздің жаңа географиямыз көбейіп келатыр, кеңіп келатыр, дамып келатыр. Содан қарап әлемде жақсы дамып жатыр деп айтуға болады. Оның бір себебі, дамуының себебі, бізде мына интернет желісінде платформалар бар. E-game center, жаңа play.com деген. Солар арқылы, ойнау арқылы, сонымен қатар ұқсас ойындар өте көп. Әр халықта бар ғой. Әр халықта. Мысалы бізде 9 отау болатын болса, кейбір мемлекеттерде 6 отауда, мысалы кеше көшпенділерде Овари деген ойын болды Батыс Африкада. Онда 6 отау. Мен өзім мысалы бірінші рет көріп тұрмын да сол ойынның. Бірақ өте қызық екен. Қазіргі күнде де мықты ойыншылар бар. Мысалы Оскар Фахардо деген колумбиялық азамат өзі 2020 жылы Ақтөбе қаласында өткен әлем чемпионатында 3-ші орын алды. Мысалы қырғыз спортшыларын алдына түсті, Монголия спортшыларын алдына түсті. Мықты ойыншылар біздің Қазақстан спортшыларына бірден бір бәсекелес елдер, мысалы Қырғызстан, Монголия дейтін болсақ, өйткені оларда ресми чемпионаттар өтеді, іріктеулер өтеді, көптеген жарыстар өтіп тұрады өздерінде. Енді әлем чемпионатына келген кезде Оскарға ұтылып тұр ғой. Оскар, демек, мынандай ресми чемпионаттар өздерінде болмаған күнде де плей-оффта өз шеберлігін ары қарай дамытып ойнап жүрген ойыншы. Одан бөлек сол оңтүстік Америка елдері қасындағы Эквадор, Мексика, Бразилия сол жақтағы спортшыларды тоғызқұмалақпен танытып жүрген азаматтың бірі. Одан басқа оқушылар арасында әлем чемпионатын өткіздік Алматы қаласында. Сол чемпионатқа Колумбиядан 3 спортшы келді. Бірінші Оскардың өзі келе алмады, бірақ өзінің әріптесін Герман деген жігіт ертіп алып келді. Сол оқушылар чемпионатында Колумбиядан келген 2 спортшы тағы да 3-ші орын алды. Бұл дегеніміз не?
Өте жақсы нәтиже. Өте жақсы нәтиже. Дұрыс бағытта жұмыс жасалып жатыр. Дебюттармен жұмыс жасап жатыр. Өздері сол жақта чемпионат ұйымдастырып өткізіп жатыр деген сөз. Соның қорытындысында іріктеліп жақсы ойыншылар шығып жатыр деген. Өте қуантарлық жай. Пікірлеріңізше, біздің ұлттық ойынымызды тарату үшін мемлекет қаншалықты қолдау көрсету керек? Өйткені өзге өңірлерде жарыстар өткен кезде барлығы да қаржыға келіп тіреледі ғой. Ол елдің үкіметі өздерінің спорттарына басымдық беру мүмкін. Бәлкім біз өзіміз жәрдемдесіп жүрерміз. Сол бағытта көп жұмыс жасауымыз қажет. Бұл үшін біз мемлекет тарапынан бізге қолдау керек. Қаржылай қолдау. Жетекші ойыншыларымыз Әсел болсын, Ғалымжан болсын, Хакімжан болсын, сондай спортшыларды әр елге жіберіп, жағдай жасап, сол жақта үйірмеге федерация құрып толық қандай. Енді қазірде федерациялар жұмыс жасап жатыр, бірақ өз күштерімен арға ол энтузиасттар ғана. Мысалы, Чехияны алайық, Венгрияны алайық, Турцияны алайық, олар маман емес. Олар жаңағыдай осындай зияткерлік ойындарды зерттеп жүрген мамандар, жақсы көретін мамандар, бірақ енді ары қарай толыққанды алып кету үшін біздің Қазақстан тарапынан не керек деп ойлаймын. Қолдау керек. Қолдау керек, иә. Мысалы, Сума әлі күнге дейін өз қаражаттарымен Японияға шақырып, жарыстарын ұйымдастырып, жаңағыдай әлемге таратып жүр. Сол жол ең енді барлық спорт түрін дамыту жолындағы басып кеткен жол. Дамып тұр ғой былай қарағанда, бірақ та алып кете алмай тұр ары қарай. Неге десең, мына тоғызқұмалақ ойыны басқа интеллектуалды ойындарға қарағанда ең қиын. Күрделі. Әр спорттың өкілдері өздерінің спортын солай айтатын сияқты. Иә, бұл жаңағы 300-дей, мысалы әлемде 3 мыңдай ма екен, осындай ойындар бар интеллектуалды. Соның ішіндегі мына тоғызқұмалақ ең қиыны деп шешім шығарған, мысалы шахматтан да қиын дейді. Сол себептен көбінің мысалы басы жетпейді ана жерге. Ол жерде бір тренер неме жаттықтырушы нақты бейт түсіндіріп үйретпесе, өте қиын. Шпель, метел, шпель, бәрін переход шахматтағы секілді енді маман барып. Оны бізде мысалы Қазақстанда ойнап жүрген спортшылардың өзі әлі түбіне жеткен жоқ бұл ойыны. Иә. Әртүрлі оқу әдістемелік кітаптар шығып жатыр. Шығып жатыр дегенмен де компьютердің өзі мысалы компьютердің өзі адам тұта алмай жатыр қазір. Мысалы шахматта мүлде бөлек. Шахматта компьютерде ұтатындар өте сирек. Иә, өте сирек. Президент көңіл бөліп, ұлттық құндылығымызды бағалау керегін әр жүрген жерінде айтып жүр. Енді соның дәлелі ретінде кеше спортшылардың барлығына өз өңірлеріне барғанда өңірлік облыс әкімдері қаржылай сияқы беріп қолдап жатыр. Одан қалса кеше спортшыларымыз мемлекеттік наградаларға ие болды. Бұл енді сол дұрыс бағытқа бет алып жатырмыз деген үлкен ойдамыз. Алдағы уақытта бұдан да жақсы жетістіктер күтіп тұрған шығар деп ойлаймын. Тоғызқұмалақтың күні бекітілді. Оның өзі ұлттық спортқа деген бетбұрыстың жақсарып келе жатқандығының белгісі шығар. Мақсатымыз тоғызқұмалақты насихаттау, дамыту. Сол себептен осы тоғызқұмалақ күн жарияладық федерация тарапынан. 3 жылдай болып қалды осы тойлап келе жатқанымызға тоғызқұмалақ күн деп. Енді мына бірінші жылы біз тойлағанда ондай көп ауқымды болған жоқ. Атап өткенде де атап өттік осындай деп. Екінші жылы біздер жаңағы тоғызқұмалақ күніне арнап Гиннес рекорд кітабын айтты қазақстандық. 2000 үстінде адам ойнады бір мезетте. Солай тойлап өттік. Мына үшінші биыл ол мына көшпенділермен тұспа тұс келді. 9 күні сол күні жаңағы ашылу салтанаты болды жаңағы неден көшпенділерден. Онда енді барлық өңірлерден жаңағы мекемелер, мектептер барлық жер бір мезетте ойнап парақшаларына салып деген сияқты. Бір қанша мың болды екен? 10 мыңдай ма екен? Болды. Спортшы болсын енді әуесқой ойыншылар болсын бәрі ойнап сол бір мезетте сондай тіркелді. Түрлі турнирлерде пайда болып жатыр. Абай жүлдесі дейміз жаңа, басқа да сайыстар. Сосын жаңа абай жүлдесі деген бар. Біздер енді депутаттар арасында, журналистер арасында биыл өткіздік үлкен деңгейде. Батыс Қазақстан облысы бірінші орын алды сол жарыста. Ода өзінше ерекшелігін берді. Енді жақында Астана қаласында 2 мен 11 сыныптар арасында оқушылар олимпиадасын өткізген жатырық. Бұл уже 2-жыл.
Onun bәрі насихат енді дамыту мемлекеттің қолдауының арқасында. Иә, мемлекеттің қолдауының арқасында, федерацияның жүйелі жұмысының арқасында. Енді бұйырса келесі жылы сол оқушылар арасында пәндік олимпиада 9 мақтан өткізу. Соны жоспарлап отырмыз. Оны жоспарға кіргізіп қойдық. Келесі жылы алғаш рет соны өткіземіз. Жалпы білім беретін мектептерде де 9 мыналық үйірмелер бар ғой негізі. Басым көпшілігінде бар. Сапалы бапкерлермен қамту жағында қиындық бар сияқты. Арнайы жиналыс өткіземіз, семинарлар өткіземіз, аттестациядан өткіземіз. Биылдың өзінде 2 рет жаттықтырушылармен төрешеді аттестациядан өткізіп, сол жерде жан тест қабылдап, біліктілік санаттарын беріп, санаттарын, физический сертификаттарын беріп, сондай жұмыстар атқардық. Бұлай жұмыстар жүріп жатыр. Бірақ менің өзім ойым, қазір жоспарым деп айтуға болады. Астанада академия ашылды. Сол академияда қазір жаппай жаңа жаттықтырушыларды үйретіп жатыр. Білім алып жатыр, сол бойынша жаңа диплом алып жатыр. Соның бір бағытын өзім 9 мақа бұрғым келіп отыр. Ол жерде, сол жерде де менде біраз ғана сабақ көремін. Биылдан бастап кіріп. Бірақ өзім жоспарым сол жерде 9 мақ мамандығын алып шығу. Арнайы. Иә, арнайы. Сол бойынша мамандық даярлап, ода жоспарда тұр, күнтізбеде. Сол бойынша жан-жаққа жаттықтырушыларды тарату мақсатым. Өте дұрыс бағыт сияқты, өйткені жаңа Жапония айтып отқанымыз дзюдоны сабақ ретінде енгізіп қойған, сол бойынша білім алады. Біздер неге ұлттық ойындарымыз бойынша сондай мамандықтар ашпаймыз? Әр жерде тек жаңа дене шынықтыру мамандығы барлар қазір жұмыс жасап жатыр. Нағыз 9 мақшылар да оның ішінде бар, бірақ та аз болуы мүмкін. Көбі бізде 9 мақ ойнайтындар, сабақтарын 5-ке оқығандар, 4-пен 5-ке оқығандар, алтын белгіге бітіргендер, оларды жаңа дене шынықтыруға қазірде не істеп жатыр, оқып жатыр дене шынықтыруда кейбіреулері. Әке шешелері қарсы, бірақ көбіне олар деген шетелге, шетелге кетеді, немесе жаңа Қазақстан белді-белді жаңағы оқу орындарына түседі. Арасында енді жаңа жаттықтырушылықта келіп жатқандар бар. Қазір былай, бірақ ол біз деген бізге ол аздық етеді. Біз осындай жаңағыдай оқу орталығынан арнайы мамандық жаңағы шығарып, сол бойынша таратқан өзім дұрыс деп ойлаймын. Енді былай тоқталып өтетін болсақ, біздің статистика жүргіземіз, жыл сайын алтын белгілер тарапынан жоқ дегенде 3-4 спортшы, спорт шебері үміткер, спорт шебері, спортшылар алтын белгі иегері атанып жатады. Басым бөлігі басқа оқу орындарына түсіп, басқа мамандыққа таңдап, сол саламен кетіп қалып жатыр да. Атап айтатын болсақ, мысалы, Датбаев Алибек деген баламыз қазір Booking-тің головной офисінде жұмыс жасайды. Ол Google-да да жұмыс жасаған, бірақ 9 мақтан өте жақсы спортшы болды кезінде. Елісінов Досжанды алатын болсақ, ол Кувейтті мұнай саласында жұмыс жасап жатыр. Ол да өте мықты маман. Жангазинов Жандос алатын болсақ, ол Дубайда тоже мұнай саласында жұмыс жасады. Сондай-сондай мен өз салаларының үздіктері бүгінгі таңда. Қай салаға барса да 9 мақшылар үздіктер қатарында көрінеді. Тақтаны тілге тиек еттіңіз ғой. Жаңағы тақтада қазір ауысып жатыр біртіндеп, ағаш тақтаға ауысты. Оның да жақсы жақтарын мамандар келтірді. Дыбысының өзі азайды деген сияқты. Бірақ ол ағаш тақтаға да үйрене алмайтындар да бар. Керісінше пікір айтқандар да болды. Енді әр сала болғасын, әр адамның өзінің ойын жеткізуге құқылы ғой. Тақтаға қатысты тағы бір қызықты мәлімет шықты. 9 мақ тақтасы ғарышқа көтерілді деген. Иә. Бірақ соның астындағы пікірлердің басым бөлігінде сала мамандарының өзі дұрыс қабылдай алмаған сияқты. Сол 9 мақ тақтасын ғарышқа көтергенше, оған кеткен қаржыны аймақтарға бөліп, 1000 адамды неге айналыстырмаймыз? Не үшін керек дейді оны көтеріп? Ол насихат, мысалы, 9 мақ... Ғарышта кім ойнайды деген сияқты ғой? Жоқ. Әзіл ретінде айтатын болсақ. Кері пікірдің өзі пікір. Оны талқылап жатырса, тағы да 9 мақ деп аталып өтеді. Бұл да бір насихат деп ойлаймын негізі. Бұл керек. Мектеп бағдарламасында бар, балалар жасөспірімдер спорт мектептерінде бар. Ол қаражатқа қарап қалған жоқ. Сондықтан менің ойымша ол дұрыс дүние, керек дүние. 9 мақты насихаттау бағытындағы бірден бір жол деп ойлаймын. Осындай пікірді өзіңіз де оқыған шығарсыз бәлкім. Иә, мен барлығын оқып шықтым. Ол жерде енді 9 мақ қалып кетті деген сияқты.
O жерде биздер негизги сол насихат ко, сосын жанагы көшпенлер алдында, бул 9 мылкча көшпенлерге, сол жарышка катышууга келгендерге биз көрсөттүк ко алдын ала. Мына 9 мылак осындай гашка шыбат. Оларды кичкене бир 9 мылкка кызыгуучулугун оятуу максатында. Ул жерде сосын көп каржы жок ул жерде. 3 миллион ба, сондай каржы демүүчүлөрдүн көмөгү менен. Yani мемлекеттин акчасы бөлүнгөн жок, жок. Мемлекеттин көпчүлүгү сол гой, энди казынадан бөлүнүп кетти ме деген сыяктуу. Ондай эчтеңе жок. Орал каласында ардагерлер арасында Казакстан чемпионаты өткөн болатын. Осы Казакстан чемпионаты өңүрүбүздөгү осы спорттун дамуунда өзүндүк үлөсү бар. Узаккали Орунбасаровдун мерейтойун арналды, ягъни 70 жашка толду. Ак Жайык өлкөсүнө келген ага буун өкүлдөрү кандай көңүл күйүнөн таркады? Жалпы уюмдаштырылуу деңгээлин жөнүндө айтып өтсөңүз. Энди ардагерлер өзүңүз да катыштыңыз, күнүшүлдү алдыңыз. Ардагерлер чемпионатына катышты айтатын болсак, жалпы биздин федерация чечими менен Казакстан чемпионаты кай облуста мисалы мерейтой ийеси бар, мисалы 60 жаш, 70 жаш, 80 жаш дегендей сол облуска ошо ардагерлер чемпионатын берип, сол облуста уюмдаштырып өткүзүү бүгүнкү таңда биздин федерацияда жолго коюлган. Былтыр мисалы Актобе облусунда болатын болса, Төлөген Жусубалиев агабыз 70 жашка толса, сол кишинин курметине Актобе облусунда өттү. Биыл Батыш Казакстан облусунда Узаккали агабыз 70 жашка мерейтою болуп жатыр. Бир четинен осы өздери ардагерлер чемпионаттарында жылда барып катышып, бирин-биринин мерейтоюнда болуп, бирин-бирин партияларын талдап, бирин-бирине каршы дайындалып, бир арха жарха болуп калатын бир жарыстан жарыстын бири. Бул тек гана басеке эмес дейсиз. Бул тек гана басеке эмес, өздери сагына күтүп, осы жыл бою күтүп жүрөт. Ардагерлер чемпионатында кошулгандан кийин өздерин кыймай коштасат, одан кийин чемпионаттан кийин бир энди бул сол кишилердин эмгегине жасалып жаткан курмет деп эсептейм өзүм. Өтө кызыкты, тартысты, арасында күлүп алат, арасында урусуп алат бирин-бири менен. Энди жарыс барысында атмосфера энди керемет. Сайыс болгондон кийин ар түрлүү жагдайлар болот. Тосун сыйлар да болуп калуу мүмкүн. Тактан үстүндө ким дурус чечим кабылдай алады, сол жеңиске жетет. Мурун жий айтатын эдик, 9 мылак жашка эмес, басқа карайт. Дегенмен де соңғы жылдары чемпионаттын өзінде де жиликтүү басталды. Бұрынғыдай жас өспүрүмдөр бар, бересектердің бәсекесіне араласалмайды. Енгізіліп жатқан өзге де өзгерістерді тілге тиек етсеңіз, 9 мылақтың кодексі қабылданды дейміз. Өзіндік тәртібі бар ғой, уақыттар ұзарып жатыр кейбір түрлерінің жаңағы. Негізі мына 9 мылақ кодекс деген бұл енді 9 мылақтың заңы деуге де болады. Осы бір кітапшамен біз жүреміз. Осымен жарыс өткіземіз, тәртібі барлығы. Тәртіпсіз ел болмайды деп бауыржан атамыз айтады. Сол енді бір 10 шақты жыл болған, өзгеріссіз сонымен жүргенбіз. Енді содан кейінде қанша чемпионат өтті, сол жерлерде бір минустар болса, содан қайтып жаңартып, біздер қайтып жарыққа шығардық 2 жыл бұрын. Қазір сонымен жүріп келе жатырмыз, жақсы. Ол жерде енді өзгерістер көп. Бұрын біз республикаға қатысу үшін біздер мысалы облыстық кейбір жарыс өткізбей қатыса беретін еді. Қазір республикаға іріктеусіз. Қазір республикаға келу үшін мысалы аймақтар өз іріктеулерін жасап, сол іріктеуден өткендері ғана қатысады. Сондай нені енгіздік. Сонымен қатар мысалы жас жасқа бөліп тастадық. Мысалы кішкентай балдар бұрын тең-теңмен болды. Ардагерлерге қатыспайды, қалған бәріне қатысатын еді мысалы. Қазір оның бәрін доғардық. Кіші жас па, кіші жас өз жасын ойнайды. Жастар ма, жастар өз жасына, ересектер ойнайды мысалы. Ересектерді тек 14 жастан жоғары қылып қойдық. Әр аймақтан өзінің іріктеуден өткен бала қатыса алады. Ол жерде 14 жасар дамыған жаңа облыстарда ол өте алмайды. Көбіне жаңа қаймақтар келіп солай қатысады. Осындай өзгеріс, сосын жаңа жарыс өткізу ережесі деген бар мысалы. Бұрынғыдай топырлап төрешілер жүрмейді. Иә, төрешілер олын да қысқарттық енді. Екі тақта, үш тақта бір төреші. Бапкерлер кірмейді. Иә, сосын жаңа залға кірмейтін нені енгіздік, киім мәселесін енгіздік. Бұрынғыдай жаңа шортимен, мысалы трикомен деген сияқты. Телефонға телмірмейді. Иә, телефонды бәрі залдан шығардық. Өзіңіз спортқа қызығатын болғасын жаңалықтарды жібермеуге тырысамыз ғой. Бұрын мысалы ойын басталады,
жаттықтырушылар көбіне мысалы 3 сағат уақыт беретін болса, 4 сағат мысалы спортшыларға мысалы жарты сағаттан кейін, 1 сағаттан кейін тұратын болды, иә. Қазір залда тек жаңағы сыртқа бір жағдайлармен шыға алады, қалған уақытта шыға алмайды спортшылар. Бұрынғыдай жаңа біреудің партиясын қарап, ана ішінде залдың ішінде жүру деген бәрін доғарып тастады оны. Ода іштегі жаңа басқа адамдарға ойын мазаламауға, кедергі келтірмеуге өте жақсы. Телеграмда мысалы алтын қор деген бар. Сол жерге мысалы кім ойын көргісі келді, телеграмға саламыз барлық партияларды. Сол жерден үйінде жатып жаңағыдай партияларды қарап талдауға болады өздері. Көшпенділер ойындары жөнінде әңгімені бастадық қой. Мына тоғызмалақ ойынына қызығатындар үшін жаңа тікелей эфирлер ұйымдастырылмаған сияқты. Көрерменсіз өтті ғой. Мысалы шахматта. Оларда арнай тақтасы бар. Оны жаңа компьютерге салады, барлығы әлем қарап отырады. Бізде тоғызмақта осы мәселе кішкене. Мен кәдімгі көрермен ретінде мен көргім келді. Бірақ көрейін десем, ойға келмей, келмегенде білмеймін, бір шешім таппай отырды. Қиын да. Өйткені тақта сіз мысалы тоғыз шарикті тоғыз отауға саласыз ғой. Ол ана жерде бір фигураны бір жерге жылжытқан кезде ол сол екі ақ жерден қозғалады ғой. Ал бұл жерде мысалы байлықты таратыңызшы 32. Бүкіл неден екі рез айналып өткен кезде схемасын таппай жатырмыз да әзір. Негізі ойда бар. Ойда бар. Осы бағытта жұмыс жасалынып жатыр, ізделініп жатыр, бірақ несін таба алмай жатырмыз. Көрермендер отырса үлкен экраннан көрсетіп жатса. Иә, ана шахматта нені тақтаны қоса қояды, тақтаға шыға қояды ғой. Сосын ол мысалы фигураны жүрген кезде, мына жерден былай жүрген кезде, ол ішінде чипқа әсер етеді да, ол бірден сол жүрісті көрсете қояды. А бізде бір жүргенде мысалы 9 құмалақ 9 отауға түседі, оны қамту қиындау болып жатыр. Жалпы бірақ бұл бағытта жұмыс жасалып жатыр. Болашақта жаңағы оласын қолқылықтың орын толар. Көп жерлерде федерацияның аты бар, зат жоқ. Федерацияның басшылары жұмыс істеу керек. Жұмыс істеу үшін жақсы жағдай болу керек, жасыратын жоқ. Қаржылай қолдамаса кез келген спортта дамымайды. Осы орайда қазіргі таңда енді аймақтармен байланыстасыздар ғой. Қай өңірлерде осы бағытта жұмыс жолға қойылған? Атап өтетін болсақ, бірінші орында Алматы қаласының федерациясын атап өтер едім. Өте белсенді жұмыс жасап жатыр. Бүгінгі таңда интернет арқылы болсын, жалпы қалалық жарыстар ұйымдастыру болсын, қай бағытта алсаңыз да өте белсенді жақсы жұмыс жасап жатыр Алматы қаласы федерациясын атап өтетін едім мен. Дәкеңе білмеймін, қай облыс ұнайды. Батыс Қазақстан жақсы. Биыл құрылды, жұмысын бастап кетті. Жақсы жақсы жаңағы қаржылай қолдау көрсетіп жатыр. Түркістан облысы жылда мысалы Қызылорда облысы бір жарысқа Кубок Қазақстан аймақ өткізіп болған қаржылай қолдау 10 миллиондай бір жарысқа жаңағы жұмсайды. Ол жаттықтырушыларға, спортшыларға барлығына сондай өзі бір жүйе қойып қойған, сол жылда өткізеді. Түркістан облысының кубогы деген сол этап қолып өткізеді де, әр этап сайын мысалы бала чемпион болса, балаға мынандай ақша, жаңағы жаттықтырушысына осындай ақша, оның да бір ерекшелігі бар. Жарыс өткізетін жерді табудың өзі де мәселе сияқты. Иә, ол үлкен мәселе. Мысалы бұрынғы кезде шахматта әр өңірде жаңағыдай нелер болды, мектептер болды. Шахмат мектебі, шахмат үйі деген сияқты. Үлкен-үлкен зданияларда жарысты. Үй болмағанның күйі жоқ деп айтады ғой. Сондайлар болды, иә. Менде арманым негізі сондай әр облысқа салынса. Тек тоғызмаққа салмай ақ қойсын. Зияткерлік ойындар, иә, зияткерлік ойындар. Дойбы мысалы тоғызмақ үшеуіне арнайы дзюдо мысалы залы бар ғой, сол сияқты. Неге интеллектуалдар жоқ? Оны болат жүйеге келтіруге. Әр өңірден естісе, қазір президентіміз де айтып жатыр, интеллектуалды ұлт қалыптастыруымыз керек деп. Бірде бір себебі мына интеллектуалды ойындарды дамытса, ұлт өзіне өзі қалыптасады мысалы. Сол жағына кішкене көңіл бөлінсе мысалы әр облыста да. Жаңа қаржыны сол интеллектуалды жағына кішкене бұрса. Бір біріне қарсы қоймаймыз, бірақ ұлттық спортқа басымдық берілсе деген ой кім-кімнің көкейінде тұрады сияқты. Менің ойымша 20 зияткерлік ойындар орталығы салыну керек деп ойлаймын. Сол кезде толығымен қамтылады. Шахмат керек па, тоғызмалақ керек па? Бүгінгі таңда енді
Bizdin köçpendiler oyunu bizdin olimpiadamız bolup tur go. 2 жылда bir өтөт. 2 жылда bir өткенде onun bağdarlamasında Овари мен Мангала өтүп келатыр. Болашакта да өтөт деген ойдамыз. Сол себепте ол спорт түрлеринде биз дамыту керекпиз. Медаль беру керек. Медаль беру керекпиз. Мисалы биз осы көшпенділер ойында 9 комплект медаль сарапқа салынып, оның 7 алтын біз өзіміз алған болатын болсақ, bir altın Nigeria'ya gitti, bir altını Kırgızstan'a gitti. Mesela, bolaşakta da solay, osu medaller sarapka salınadı o. Bolaşakta da sol oyundardı, köşpendiler oyunu bağdarlamasında köremiz. Sonduktan, osu bağıtta, kosumşa, ırktev чемпионатын ötkizemiz kajet, ötkene sportçılar ırktev alımız gerek koy. Biyıl biz тоғызқұмалақ чемпионатымен қоса Алматы қаласында Мангаладан чемпионат өткіздік және Қызылорда қаласында Оваридан чемпионат өткізіп іріктеліп спортшылар команда жасақталды. Команда жасақталып, олар өзара ойнап тағы екі спортшы іріктеліп шықты мысалы. Сол сияқты әр 20 өңірде зияткерлік ойындар орталығы ашылса, сол жерде тоғызқұмалақ болама, шахмат болама, шашка болама, Овари, Мангала болама, кез келген сол өңірдің балалары сол жерде үйірмеге келіп ойнайтын еді және кез келген чемпионаттарды сол жерде өткізе беруге мүмкіншілік болатын еді деп ойлаймын. Жалпы жоспарсыз жұмыс болмайды ғой. Алда қандай мақсат міндеттер тұр? Пән ретінде тоғызқұмалақты кіргізу бұл басты мақсатымыздың бірі. Үлкен жобамыз ол Қазақстан зияткері, Қазақстан барысы деп өткізіп жатырмыз ғой бүгінгі таңда. Сол қазақ күресінен сол сияқты қомақты жүлде қойып дейсіз. Иә, қомақты жүлде қойып, 9 мұлақтан Қазақстан зияткері жарысын ұйымдастырып өткізу бірден бір үлкен жобалардың бірі деп алға қойылып отырған мақсат сол. Бұйырса енді зияткер өтеді, амандық болса жоспарлап отырмыз. Жүлде қоры 25 миллиондай болады. Сол жарысты енді биыл бірінші рет болғаннан кейін бар күшімізді салып соны өткіземіз. Содан кейін жыл сайын сол жүлде қорын көбейте беріп, сол жарысты біз жоғары деңгейде Қазақстан барыс сияқты деңгейге жеткізу. Жақсы. Айта берсе, тоғызқұмалақ туралы көп мәліметті көрерменге жеткізуге болады деген менде кез келген сағат сатып алған мен уақыт сатып алмаймыз. Әр хабардың өзіне берілген уақыты бар. Енді ұлттық өнеріміз, ұлттық ақыл ой өнеріміз тоғызқұмалақты дамытудағы Батыс Қазақстан облысы кейінгі жылдары өте жақсы жетістіктерге қол жеткізіп жүр. Осы жетістікпен тоқтап қалмай, алдағы уақытта да биік белестерді бағындыруларыңызға тілектеспіз. Ұлттық өнерді қолдап, ұлттық спортты қолдауға әрдайым Батыс Қазақстандықтар дайын деп ойлаймын. Президентіміз айтты ғой, көп шығынды талап етпейтін спорт түрлері деп, оның ішінде тоғызқұмалақ, шахмат, қазақ күресі, осындай спорттар дамыту керек деп. Осы спортты дамытуымыз керек, бұның ешқандай зияны жоқ, тек мына өсіп келе жатқан ұрпаққа көптеген пайдасы бар. Ата-аналар балаларын осы тоғызқұмалаққа қатыстырсын, осы тоғызқұмалақ арқылы жақсы бала тәрбиелеп шығаруға болады. Шақыртуымызды қабыл алып, арнайы келгендеріңіз үшін алғыс айтамын. Жұмыстарыңыз жемісті жүре берсін, ұлттық ойынымыздың беделі биіктер берсін, алла расуларымыз азаймасын. Әмин. Құрметті көрермен, біздің подкастқа бөлінген эфир уақыты осымен тәмам. Келер жексенбіде кездескенше, болыңыздар аман.